Сонымен балалар сіздерге жаңа дайындық ретінде берген тұжырымының үшінші нұсқасын қалай шығару керектігін түсіндіретін боламын. Сонымен біріншісінде берілген теңдеулердің қайсысы мәндес еді. Мерде А, Э, Б, В төрт теңдеу берілген. Сол төрт теңдеулердің қайсылары мәндес, сол жауапты белгілеу керексіңдер. Бірақ белгілемесен бұрын сендер олардың әрқайсысын шығару керексіңдер, әрқайсысының мәнін табу керексіңдер, теңдеудің түбірін табу керексіңдер. Мәндес теңдеулер деген қандай теңдеулер? Түбірлері бірдей теңдеулер ғой, шешімдері бірдей теңдеулер. Енді мына төртеуінің қайсыларының шешімдері бірдей, соны тексереміз қазір. Берілген сендерде бар. Сол үшін неге мен? Так, А және Б-дағы теңдеулер, А және Ә-дегі теңдеулерді жазып қойдым, енді осыларды шешейік. Так, теңсіздіктің екі жағында мынадай минус 3-ке бөлейік. Иә, минус 3 көбейтілген жақша ғой. Екі жағында осы минус 3 деген көбейткішке бөлеміз. Так, мынадай мынаны минус 3-ке бөлетін болсақ, минус 3 пен минус 3 қысқарады да, жай ғана жақшаның ішіндегі өрнек қалады. Минус 8 плюс 5. Так, тең. Ал 15-ті минус 3-ке бөлетін болсақ, минус 5 қалады. Енді плюс 5-ті теңнің оң жағына өткіземіз. Өзі минус 5, мына плюс минус минус 5 болып былай өтеді ғой. Осылай болады. Сосын минус 2-міз неге, минус x-іміз неге тең болады? Минус 10-ға тең болады. Енді x-тің алдындағы минустан құтылу үшін екі жағында минус 1-ге көбейтеміз. Минус x-ті минус 1-ге өйтсек 2 шығады. Минус 10-ды минус 1-ге өйтсек 10 шығады. Бірінші теңдеудің түбірі 10 екен. Енді екінші теңдеудің түбірін. Мына жерде екі көбейткіш бар. Мына көбейткіш, мына көбейткіш. Егер көбейткіштердің біреуі 0-ге тең болатын болса, көбейтінің мәні 0-ге тең болады. Сол үшін әрбір көбейткішті жеке-жеке 0-ге теңестіріп, мынадан 2 теңдеу шығарамыз ғой, түсінікті ма? Мынау бірінші теңдеуі, мынау екіншісі 5 плюс x-іміз. Сонда әрқайсысы мынаны 0-ге теңестірді, мынаны 0-ге теңестірді. Сонымен қараңдар балалар, минус x қалай берсін, тең 6-ны былай өткізсек, минус 6 болады. Енді x-тің алдындағы минустан құтылу үшін екі жағында неге көбейтеміз? Минус 1-ге көбейтеміз. Минус x-ті минус 1-ге көбейтсек x болады. Минус 6-ты минус 1-ге көбейтсек 6 болады. Сонда теңдеудің түбірі 6-ға тең екен. Ары қарай мынерде x қалай береді? 5-ті былай өткізетін болсақ минус 5 болады. Минус 5. Сонымен мына теңдеудің түбірі 10, мынанікі 6 мен минус 5. Былай. Енді келесі екі теңдеу бар, иә? B және F нұсқаларында. Так, енді осылар шешейік. Мынерде теңдеу шешілген жоқ әлі. X-тің алдындағы минустан құтылуымыз керек. Ол үшін екі жағында минус 1-ге көбейтеміз. Минус x-ті минус 1-ге көбейтсек x болады. Минус 10-ды минус 1-ге көбейтсек 10 болады. Опа. B теңдеуі, иә? Түбірі 10-ға тең. A теңдеудің түбірі де 10-ға тең. Онда A мен B мәндес болып тұр ғой. Себебі түбірлері бірдей. Енді мынаны да тексере салайық. X-ті тұрайын. Тең 14. Минус 1-ді былай көшірсек, плюс 1 болады. Сонда x неге тең болады? 15-ке тең болады. Бұндай түбір басқа жерде жоқ. Сонымен А мен Б бізде теңдеулердің түбірлері бірдей болды. Сонымен жауабы не болады? Бірдің жауабы қай вариант? А және Б деп тұр ғой. Иә? Бұл жоқ, А В деп тұр. А Б деп тұр ғой міне. Д. Сонымен жауабы Д ғой. Д нұсқасы. А және Б болды. Бірінші теңдеу, бірінші есеп шықты.